Ал шығыстағы құтқарушылар 4 тәулік бойы орман өртімен күресіп жатыр. Ұлан ауданындағы қызыл жалын таулы аймақтағы 50 гектар алқапты шарпады. Қазір негізгі өрт ошақтары оқшауланғанымен толық сөндірілген жоқ. Тілсіз жаумен күреске тікұшақтар да жұмылдырылған. Барлығы 150 адам тартылды. Өңірде соққан екпінді желге байланысты құтқарушылар бригадасы өзара алмасып жұмыс істеп жатыр. Қазіргі уақытта өрт жаңағы мерзімі басталған болатын. Бүгінгі күні 10 жана факт тіркелген осы жана орман өрті бойынша бүгінгі күні 9 өрт сөндірілген, 1 өрт жанағы қазір қолданыстағы болып тұр, қазір действующий.